Кечеуіні белгілі болғындай президент қолығын атайын жарлыққа ұлайық. 16 жасқа чейін ки балдары бар, жана үйбілігі көмек деген мамлекеттік жүлік алғандар. Азыр қыдай әрбер киловат сағат үшін 77 тыйындан әмес, бірінші январдан тартып, 50 тыйындан төлей башты айты егер 700 киловат сағатын ашық пайдылан баса айына. Егер ошындай адамдар, андай энергияның чыныле бардық мүмкін болғанын 700, киловатттан пайдаланса, азыр 540 сом төлейтін айына, а жеңілдік алғаннан кейін 350 сомдон төлей баштайт. 200 сом делік ақша дейдіші, бірок телеканал же радиодан айтып мақтана тұрғандай делік ақша емес. Үй бүлеу көмек деген мемлекеттік жәрдең көлді, азыр Қырғызстанда 350 000 адам алатықын же жалпы қалқтын 5 пайызы. Ал жәрдең көлдің өлшемі 810 сом болғаны. анча дүлі мақтына тұрғандай емес.